Мансур, жасың нешеде? 5. 5? 5. 5 па, 5? Мен де английский я тоже знаю. А, өскенде кім боласың? Полиция. Рахмет. Сен осында тұр, адамдар бөлек, полиция бөлек тұрсын. Атың кім? Нұрсая. Ой, жаным, тісің түсіп қалыпты ғой, Нұрсая. Жасың нешеде? Чего? Сколько тебе лет? 5,5. 5,5? А, когда вырастешь, кем будешь? А? Өскенде, когда вырастешь, кем будешь? Художником. Художник, машалла. Не деген шапалақ, міне, художник. Художник керек бізге. Серега, атың кім? Менің атым Батырхан аға. Менің атым Батырхан аға. Машалла. Жасыңыз нешеде, Батырхан аға? 4-те. 4-тегі аға. Мына жер кеткен ба? Үш болған. Ана жер үш болған ба? Сүндетке отырғансың ба? Иә. Аяғына қарадың ғой. Аяққа қарамай, сүндетке отырдың ба деген кез басқа жерге қарайды. Өскенде кім боласың? Кім? Өскенде кім боласың? Полиция. Tamam. Рахмет. Кел, атың кім? Алкаш. Мыналар бәрі айқайлай береді екен. Атың кім? Алкаш. Алкаш дейді. Жоқ, кім дейді? А, Шыңғыс па? А, Шыңғыс, жасың неште? Алкаш. Алкаш. Мен бір өзім естіп жатырмын ба алкаш деп? Да, сіздер де солай естіп жатсыздар ма? Өскенде кім боласың? Три. Өскенде три боласың ба? Молодец.